Италияның солтүстігіндегі Лигурия әкімшілігі округының билігі су тасқынан келген шығынды 1 миллиард еуроға бағалап отыр. Бұл туралы аймақтың губернаторы мәлімдеді. Елде лай көшкінімен су тасқынынан қаза тапқандар саны 9-ға жеткен. Бірнеше күн бойы толассыз жауған жауыннан Генуя мен Алессандрияда жолдар мен ғимараттарға зиян келді. Ал Миланда Сивеза өзен арнасынан шығып метро, теміржол және тас жолдар жабылды. Мамандар елдің солтүстігіндегі нөсердің әлі бірнеше күн жалғасатынын айтады.